Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданынан келген 6 баланың анасы Гүлжан Оралбек қызының жағдайы мүлде бөлек. Ол 5 жасында оқыстан бір көзінен айырылған ұлы Ерланның денсаулығына алаңдаулы. Өйткені көз протезін тегін орнату елімізде әзірге жүзеге аспай тұр. Қаржы шығаруға көп балалы отбасының қалтасы көтермейді. Осыны естіген Қазақ көз аурулары ғылыми зерттеу институтының бас директоры Тұрсынкүл Көпжасарқызы Ерланды қамқорлық қалып, ақысыз қызмет көрсететін болды. Біз өзіміз өз жаңағы қаражатымызға қарай бір протез 20-30 мыңға дейін жаңағы несіне қарай. Соны өзіміз жасаймыз. Енді осы бала үшін қамқор ретінде. Ерланға көз протезі бұрында салынған, бірақ ойын баласы үйрен алмай бірнеше рет алып тастапты. Негізі үнемі тағып жүру және 6 ай сайын ауыстырып отыру қажет. Олай етпесе баланың жақ маңдай сүйектері қисайып кетеді. Сол 8 жыл бұрын дәрігерге тез бармаған, 3 күннен кейін көз дәрігеріне барған ғой. Соған сәйкес осында көз тесілген уақытында, сол ағаш тегеннен кейін көз ағып кеткен. Уақытында бірінші бір сағаттың ішінде баратын болса, көзді сақтап қалуға мүмкіншілік бар еді сол кезде. Балалар мазақтайды қазір. Сол мазақтағаннан кейін уже бала есейгеннен кейін уже протез салын, көзін салын деп. Сол арман айтатын ғой, сол бір арманым болса, бір көзім болса деп. Баланың қос қарашығындағы айырмашылық білінбей, бастапқы қалпына қайта келу үшін әлі бірнеше протез ауыстырылуы қажет. Жағдайды толық қадағалап, ем-домды жалғастыру білікті дәрігер-протезист Ильзат Әзімжанұлына жүктелді.